Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағымыз ерекше болмақ, себебі қадірлі ағайын, біз Монголия еліндегі қандастарымызбен дәл қазір сұхбат құрамыз. Алаш-Монголия бейресми ұйымының төрағасы Оразбек Сейтахметұлы, сондай-ақ барша өлге өңіріне танымал әнші-композитор Бердібек Дәулетбекұлы, сондай-ақ Алаш-Монголия бейресми ұйымының халықаралық істеріне жауапты маман деп айтайын. Біздің тілші Барыс Ауқатұлы бізде сұхбатта. Ассалаумағалейкум жігіттер. Қазақ елінен жалынды сәлем бәріңізге. Көрермендеріміз үшін мен жаңа сіздерді таныстырып айттым. Енді өздеріңізді таныстыра кетсеңіздер, кімнің кім екенін біліп алайық. Уағалейкум ассалам. Ассалаумағалейкум барша. Мынау атажұрттағы ағайын туыс қазақ қандас. Және дүние жүзіндегі барша айтыстарға қымбастарға дұғай-дұғай сәлем болсын. Менің есімім Бердібек Дәулетбекұлы болам. Өзім өнер жоғары мектебін бітірдім. Қазір сазгерлік және әнші кәсіпкермен айналысамын. Қуаныштымыз. Армысыздар, осы бізді эфирден көріп отырған ата жақтағы қандастарымыз, сіздерге бүгінгі күннің жалынды сәлем болсын. Ал біз бүгін Монголиядағы қазақ қандастардан сәлемін сіздерге жолдап отырмыз. Менің өз есімім болғанда Барыс Ауқатұлы. Тағы да енді хабар барысында әңгімелер айтатын боламыз. Ассалаумағалейкум барша қазақстандықтар. Сіздерге Монголиядағы барша қандастардан сәлем жолдаймыз. Осындай ауру кезеңінде де осы бізбен сұхбаттасып отырған Жетісу телеарнасына көптен көп рахмет айтамыз. Менің есімім Оразбек Сейтахметұлы болады. Өте қуаныштымыз жігіттер. Бүгін уақыт тауып бізбен және атамекендегі барша көрермендеріміз үшін сұхбатқа шыққандарыңызға біз де алғысымызды білдіреміз. Өте қуаныштымыз сіздерді көріп. Дәл қазір елдегі ахуал қалай, жағдай қалай болып жатыр? Әрине, індетке байланысты енді мынау корона індеті әлемге бірақ әйгіленіп бар жерде тарап кетті. Бәлкім сол жаңағы ең соңында біздің елге келді ау деп ойлап отырмыз. Осы 11 қарашадан бері осы індет жаңағы өз арамызда тарап жатыр. Оған сәйкес жаңағы Монғолияның әрбір қаласында, әрбір аймақтарында жаңағы карантин тоқтаған. Әркім тұндырықтауы керек, үйінде болу керек. Жаңағы қосу оған күн мереке өткізу деген ешбір жоқ. Жаңағы оқу орындары болсын, енді басқа бір ұйым үшін солай жұмыс жасайтын барлық ортамдар жаңағы қақпасын ұстаған. Сонымен жаңағы көшесінде де кептеліс болып тұрады ғой көбіне Ұлан-Батыр қаласы. Иә, ол кептелістен жоқ. Мысалы шығып жатқан бірен саран машиналар, олар жаңағы азық жеткізу тағы да басқа сондай бір маңызды деп көрген шаруалар қызметін атқарып жатыр. Сонымен енді тым тырыс, тыныштық бөлінген бір қала болып отырмыз кезде. Жігіттер, өздеріңіз сақтық шарасын қалай жасап жатырсыздар қазір? Бізде енді күні бойы үйдеміз. Сол бір қандай бір іс шара жұмыстасақ, бір киім ауыстырсақ та жаңағы қол жуу керек. Негізі тазалықты күшейту керек, үйге ауа кіргізу керек деген сияқты шараларды алып, сол үйімізде әнімізді тыңдап, осы Алаш-Монголиядан жаңағы Монғолияның түкпіріндегі қандастарымызға биыл Шәмші қалдаяқов атамыздың жаңағы туғанына 90 жылдығы орай бір ән жарысының байқауын өткізіп жатырмыз. Оған да жаңағы қатысушылар 40 мыңдай кетіп бара жатыр, онлайн кетіп жатыр әрине. Сол тамаша жаңағы әндерді тыңдап, кітаптарымызды оқып, өлеңдерімізді жазып деген сияқты әр тарапынан өздерін дамытып жатқан халықтар. Тамаша, керемет. Айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған 21-ші ғасырдың қазіргі жетістігі ғой. Сізбен біз дәл қазір қашықтан бір-бірімізге байланысқа шығып отырмыз. Әлеуметтік желі деген әлемнен сіздердің парақшаларыңызды көріп, сол жаңағы Алаш-Монголия бейресми ұйымда жасап жатқан дүниелеріңізді көріп, сіздермен сұхбаттасқымыз келді. Барыс, өзіңізбен хабарластық, бұған дейін білесіз. Жалпы бұл ұйымды құрудағы мақсат не? Қашан құрылды? Оразбек мырза, әлде Барыс, өзіңіз қайсыңыз айтасыздар? Бізді бұл ұйым болғанда жаңағы 2008 жылы 15 ақпанда жаңағы құрылған болатын. 2018 жылы биыл енді міне 3 жылға аяқ басып бара жатырмыз.
Kurbanında bizim maksat da buna Mongolia'daki Kazak student yaşlarımızın bilimin, önerin, saf destürün, kalıptastırı. Bu jağda arğırayın, Bolmusun bağaytu. Bolmusun bağaytu, köpkü taratu. Kümden özünüz bile sizler, buna Mongolia'daki kibir üşker aymaqtarda tıratın jağda. Kazaklarımız bizim jağda. Bu jede ana tilde sabah verilmeydi. Туғаннан бастап бала бақшаға жаңағы одан кейін мектеп қабырғасында университет қабырғасында жаңағы барлығына балабақша сабақ өтеді. Біздің осы жастарымызға жаңағы бір арнайы орталық керек. Сондай жаңағы өзінің салт дәстүрімен өнерімен өзінің байлығымен танысатын мүмкіндік шығарайық деп ойлап осы ұйымымызды алғаш қойған болатынбыз. Әрине осында отырған мына белгілі ағам бар, Оразбек бар. Мен Сұлтан Смағұлұлы деген біздің бір айбынды азаматымыз бар, осы төрт жігіт іргесін қалаған едік. Бүгін енді міне сол мақсатымызда жұмыс жасап келе жатырмыз ақырындап. Тек қана жаңағы өнер жағы емес, бізде білім жағының жаңағы өте алмай 20 сұрақ деп аталатын білім жағының ай сайын тұратынбыз. Өкінішке орай карантин болып ол жұмысымыз тоқтап тұр. Біз сол оқу жылында бір рет жүргіздік, ал енді екінші сынып жоспарлап отырмын да. Осындай жаңағы карантин болып барлығы жауып қалды. Сонымен біз жаңағы қалдай ақпатамыздың 90 жылдығын тойлатып кетіп жатқан жайымыз бар. 21 жасында алғашқы әнін жазған деп естідік. Әнші композитор Бердібек бауырымыз отыр. Беке, келесі әңгіменің ауанын сізге қарай бұрғым кеп тұр. О баста экономист мамандығын таңдаймын деп жүріп ойда жоқта сіз осы өнерге кеткен екенсіз. Дәл қазіргі шығармашылық қалай болып жатыр? Иә, рахмет аға. Сол қазіргі шығармашылықтың бетті мақсат осы өнер жолындағы баланстан келешек баланстан сақтан күнделікті шығармамды жазып мынау кезде қазір үйде жатырмыз. Осындай уақытта концерт андамында баяғы жүреміз. 21-де алла бұйырса өзімнің жаңағы альбомды, шығармашылық альбомды жарыққа шығарамын. Келесі жылы сол күзде алла бұйырса өз атымнан шығармашылық кештер ұйымдастыру. Қазір қазақстанда Мұратбек қайрауллаұлы, жаңағы Албантай Исаұлы деген өзіміздің Моңғолиядан барған азаматтар бар. Солармен бірге бірнеше әндерді орындадым, оларға бірнеше әндерімді жазып бердім. Енді әзірге сол шығармашылық жұмыспен ең бір келіп жатырмыз. Шәкірттердің жаңағы ұйымдастырып жатқан әр іс шарасына ақыл кеңесін беріп осы жаңағы қоғамдық бір жұмыста өз міндетімді аздап осын атқарып үлесімді қосып келе жатырмын. Тамаша, енді мынау вальстың королі дейді біз жақта. Шәмші атамызды әспеттеп жатқан екенсіздер 90 жылдық мерейтойына орай. Енді сол сөзіміздің дәлелі болсын. Сол өнерпаздардан қалыспай өздеріңізде мүмкіндік болса Шәмші атамыздың дәл қазір бір әнін баршамыз бірге орындап жіберсек, Бердібек, ондай мүмкіндік бар ма бізде? Әрине. Иә, сіздің шығармашылығыңызға содан кейін келерміз. Жақсы, иншалла. Иә, бұл мен разы болып отырмын. Жаңағы менің бауырларым осындай жаңағы карантин жоқ кезде тынымсыз еңбек етіп басқа жастарға көп үлес қосып қандай бір жұмыстарды атқарып жатады. Қазір сіздерге мүмкін салып жіберейік. Бұл ана туралы жыр деген ән Шәмші атамыздың әні. Керемет. Қазақ емес, Моңғолия, Өзбекстан. Мен өткенде Шәмші атамыздың 8 сериалы киносын көрдім. Сериалы киносын көріп едім. Керемет. Ана туралы жырды Ташкентте айтады дейді. Ал бұл жерде Моңғолиядарда Моңғолияда моңғол азаматтар деп айтады. Моңғолша аударып алған кәдімгідей. Иә, соны керемет енді сіздерге барша аналардың құрметіне деп. Ай, бәрекелді. Әлімнің жарығын сыйладың сен маған. Жинадың сен маған, сен бердің құстарды, қанатын самғаған, балалық құштарым өзіңе
kalbimde men sağan sevimen kondumda köpkende közünden tanıma eseyip ketsimde men sağan Ай барекелді. Тамаша өнерлеріңіз өрге жүзе берсін деген тілек айтайық баршаңызға. Жігіттер, енді менің байқауымша, мәселен Бердібек, сіз ән жазу мен композиторлықпен айналысасыз. Барыс және Оразбек, сіздер мынау жаңағы ұйымда басқарып отырсыздар, соның жұмысын жүргізіп жатырсыздар. Жалпы бұдан басқа айналысатын қызметтеріңіз бар ма? Күн көріс қалай болып жатыр дегенім ғой. Дәл қазір сіздер кімнің үйіне жиналып отырсыздар? Отбасыларыңыз жөнінде айта кетсеңіздер. Үйленгенсіздер бе? Мынау енді Бердібек ағамыздың енді атауы. Бердібек ағамызда бір баласы бар. Үйленгеніне бір 200 болды. Ал мен болғанда бел үйленіп жатырмын, жаңадан отбасын құрдым. Оразбектің жолы енді карантин болып қалды жатыр. Біздің Мәтсұлтан деген жігітіміз тағы одан бас бірақ қойған, одан қазір бір баламыз болды. Алаш туында біз тек төртеуміз емес, ар жағында бұның артында қаншама азаматтар бар, қаншама қарындастарымыз бар. Барлығы тек осы қазақтың жастарының жаңағы қазақи болмыс үшін, білім үшін, келешегі үшін қызметтерін атқарып, міндеттерін атқарып, бағыз да болсын үлесін қосып жатқан. Кейде бір осындай шебер күйші бізді орындап жібереді. Сондай керемет азаматымыз. Енді бір кезде осы Оразбек бауырымыздан бір күн болды. Бәрекелді. Мархабат. Махамбет Өтемісінің өздеріңіз анық білесіздер. Сол бабамыздың жұмырғылыш. Ай, бәрекелді. Ал кеттік.
Бәре келді. Рахмет. Енді Бердібегіміз Шамшатамыздың әнін орындап берді. Оразбегіміз күйін тартып жатыр. Барыс сіздің ақша санаудан басқа қандай өнеріңіз бар? Ақша санайды? Ақша санайды бізге жетпейді. Енді ақша санаудан басқа енді жаңағы майда шүйде ақтымыз дейді ғой. Иә. Жақында жапырақтың қалыңдығындай бір алғашқы тұңғыш кітабын жарық көрді. Ай бәрекелді. Апам отыз үш күнінен солай ма енді бір өлең жазып қоямыз. Сөздің көрмесе жапырақтың қалыңдығындай. Құтты болсын. Енді онда сіздің шығармашылығыңыздан бір өлең тыңдайық. Құтты болсын деген бір өлеңді оқып берейін. Ай бәрекелді. Мен қазақпын. Төрт күн мына дүниеге тарап кеткен халқым бар, соғысым ба жүрегімнің қазақ деп соққан қарқын бар. Шықпайтын санадан, қазақ деп соққан қарқын бар, шықпайтын санадан әлемге тараған, сақталып қалған салтым бар, күмбірлеп күйім, асқақтан әлім, айға тарған аңқым бар. Мен қазақпын, өзім деген тіл ділім бар, тірлігім бар, ұрықтардың арасымын, тарихым құннан қалған, тағы да өрдің бөлінген қарасымын. Аз қазақпын Маңғолдағы, кездессем қандасыма, жайнайды екі көзде қарашығым, мен қазақпын, қазақ деген алаштың баласымын. Мен қазақпын, тарасаң да сан тарапқа біредім, ұрыс пенен ынтымақтың ұясы еді-ау жүрегім. Тілім қаша, күнім қаза, қазақ болып туғанымды зор бақыт деп білемін. Әр қазақтың баласына тек жақсылық бере гөр деп Тәңірімнен тіледім. Мен қазақпын, досым еткен аспандағы қыранда, ер қазақпын, арымшыл атойлатқан ұранда. Қол қазақпын, бір аулаға сыйынатын шыдамда,
құнды мұрамын төрге сақтап құранды, адамзаттың бақытшын арнап өтем болғанда. Мен қазақпын, мәртебем жоқ болақта, о, тәңірім, бірліктен азған күнгі қаратпа. Біздің қазақ күн көрсе де, Алтай тауда, Гималайда, Арапта, біздің өнеріш уақыт бөлінген жоқ тарапқа, сондықтан мен разымын қазаққа, сондықтан мен разымын алашқа. Тамаша. Енді бауымды кетешепте өрсіккен мықты ақындардан болады деп ойлаймын иншалла. Риза болып отырмыз, я, байқап отырмыз. Өзін өзі мақтай алмайды екен, бірақ ең мықты ақынның бірі екен. Біз сондай баға беріп отырмыз. Жаза беріңіз, қаламыңыз ұштала берсін. Ауғанстанда, Өзбекстанда, Қытайдағы, Монғолиядағы қазақ дейтін емес, әлемде қазақ біреу ақ деген сөз бар. Қолда барда алтынның қадірі жоқ деген сөзді біз өзбектің, қырғыздың аузынан емес, нақ осы өзіміздің қазақтың аузынан естідік. Бауырлар, бір елде тұрып жатқаннан кейін бір-біріңіздің қадіріңізді жақсы түсінетін шығарсыздар. Ол жердегі қазақ бауырлардың береке бірлігі қалай қазір? Өзіміздің жаңа қазақи салт-дәстүрімізді, болмысымызды жақсы қалыптастырып, жаңа алып қалған сондай бір қазақ. Азғантай болса да қазақ сондай. Жаңағы бұл жерде жаңағы қанша жаңағы бір елдің қол астында болсақ та, жаңағы Монғолияда бізге сондай бір ерекше бір жақсылық ықыласпен қарап, сол себепті біздің жаңағы бақытты күн кешіп отырмыз. Басқа жердегі қазақ қандастары бауырларымызды ойлағанда тәуба, оларға да біз кейде көңіліміз қанып, орнымыз ашиды. Қытайда қазақ ағайындарымызға қолдан келер еш нәрсе жоқ, сондықтан оларға тек олардан бір жақсылық дұға тілеп қайырсын берсін деп отырмыз. Бастысы басымыз аман дейміз, сау болады. Атамекенге қарай қоныс аудару жөнінде ойларыңда жоқ па? Енді әр қазақтың көкейінде әр қазаққа сұралатын шығар. Бірақ енді атам қазақ айтады ғой, әркімге туған жері, әркімнің туған жері өзін ыстық деп. Енді бұл туған жер жүре бара кіріп өзі отырғанбыз, жақын жылдарда ондай бір ой жоқ. Енді қаншама енді бұл моңғол үкіметі бұдан өзі тамашалық көргеніміз жоқ, қаласымыз жоқ, соны іштік. Осы өңірде өзімізді осылай танытып, қазақшылығымызды жоғалтпай, бұнда да жаңағы біраздаған қазақтарымыз бар. Енді осы істердің жаңағы қуанышында, жаңағы мұңайған сәттерінде осы ортамен көріп жүрсек, бізге сода болар енді. Басқа кісі сөйлеп қайтамыз, бәрінде бір уақыт деген ұлы көрсетілім, бір бағындырар көрсетердің жауап айтайық. Бұрын соңды өздеріңіз Қазақстанға келдіңіздер ме? Қай жерінде болдыңыздар, келсеңіздер? Және қандай ойда қайттыңыздар? Әрине, біз сол экспо болған жылы мен Қазақстанға арнайы сол бір кісілерге амандасу, аман сәлем болу мақсатында барып қайттым. Өскемен, жаңада Алматы, Қарағанды, Талдықорған, Ақтау, Астана деген өңірлеріне барып қайттым. Жақсы, мен өңірлер көбі шахан ұлағымыз бар, Сергақ Соқырымыз бар, Дәулеттерек әпілі бар, тағы Ербол Бейсқан, тағы басқа ақынағалармен солай біраз сұхбаттасып, өзімді кеңесіп, біраз кітаптарымды алып солай айтқан едім. Негізі тамаша, бәрі де жақсы күтіп алды. Мен осы өткен жылы 2020-ның қысында келдім, бірінші айында, бірінші айдың 20-сында осы Монғолияда карантин басталды, сол кезде Қазақстанға кеттім. Ол кезде Қазақстанда карантин жоқ болды. Иә, бізде наурызда басталды. Иә, иә, сол. Анерде болды. Астанаға бардым. Астанада сол болғандан Алматыға бардым. Сол мен де барған мақсатым өнер жолындағы ағын достар Қыдырбайдан деген жоқпын тек. Өнер жолындағы жаңағы көркін композитор ағаларыма, әнші жаңағы ағарап келерме кезіп, әндерімнен көрсетіп, сол кісілермен бір жақсы бірігіп жұмыс жасайтын қандай мүмкіншілік болар екен деп. Сол барып қайттым, сол барған іс шарам жақсы сәтті болды. Онда жаңағы ағарып келеріміз, жаңағы композитор ағаларымыз, Ұлпан аға, Димаш деген әлемдегі әйгілі бауырымызды, әйгілі қанат ағамен де жолығып қайттым, Ұлпан ағаның студиясында. Сөйтіп қайттым, Қазақстан қатты ұнады. Енді бұл туған жеріміз осы Монғолия болғандықтан, әзір бүгінгі жаңағы көше бойы ретінде
өмір сүріп, бұл жерден жүріп, бізді көш ретінде еш қыстап қалып жатқан жоқ. Сондықтан бір бейбітшілік өмірде бар, қазір бейбітшілік өмірдеміз. Бердібек, енді өзіңіздің әндеріңізден аз кем хабарымыз бар, жаңағы өлгей кеші деген әніңіз бар, иә? Ғазиз ана, біз біргеміз, сезім гүлі ғой деймін, иә, шатыспасам. Сол әндеріңіздің бірінен көрермендерімізге жолдақ қойыңыз, ән тыңдай отырайық, сіздің шығармашылығыңызбен таныс болайық, содан кейін сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Жақсы аға, мен өзім мына ән жазсам да әндерімнің сөзін жаттамаймын ғой. Оразбек, біздің негізі болмыстан осындай түйгі жігіт пе, жоқ жаңағы мынау ақ жейде киіп галстук таққаннан кейін осындай болып қалды ма? Мен жалпы көп сөз сөйлемейтін сондай сөзге шақырып қалдым. Өзіңіз қай өңірненсіз? Мен Баянауыл аймағы. Мен мынандай ән орындайын деп ойладым. Біз тек жастар болғандықтан біз осы үшеуміздің артымыздан барлық жастарға, әлемдегі барлық қазақ жастарына арнап, біз жастар әрқашан тек осы білім үшін, қазағымыздың болмысы үшін, салт дәстүріміз үшін, ел отанымыз үшін, еліміз үшін, ағайын туыстарымыз үшін болайық деген ниетпен біз жастар біргеміз деген әнді орындап берейін деп ойладым. Өркені ұрпаққа мана тарихы кешегі жастарымыз жалында жастарымыз дарында байрағы елінің желбіре көктегі біз жастар біргеміз шайқалмас іргеміз келді. Тамаша, кешегі мағжандар арыстандай батты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деген. Келешек пен болашақтың тізгіні жастардың қолында болса, сіздерге қашанда бойларыңызға қуат, жүздеріңізге шуақ тілейік. Бізге берілген уақыт өкінішке қарай осымен тамам. Бауырлар, алдағы уақытта да тағы да сіздермен байланысқа шығамыз деп, сұхбаттасамыз деп үміттенемін. Қашанда жақсылықтың жаршысы болып, тек қана аман саулықта ғана кездесіп жүре берейік. Сіздерді тамашалап отырған барша бауырларыңызға, қазақ еліне, Жетісу телеарнасының көрермендеріне айтарларыңыз болса, мархабат. Мен әуелі жаңағы бауырымыз айтады ғой, бейдамын жұрт тұрыс болсын.
Сондықтан барлықтарыңызға осы үкіметтің артында шығып, жаңа бейбіт күнде, бейбіт заманда осылай бейнебаянмен емес, бетпе бет отырып әңгімелесіп, сұхбаттасып, қыдырып қайтатын күнді біздер сіздерге жазсын деп бір дұға тілейік. Аман болыңыздар. Рахмет, әрқашан аман сауда отбасыларымызбен бейбітшілік күнде өмірде болыңыздар. Сіздердің тілектеріңіз алладан барлық жақсылықты тілейміз. Рахмет, сау саламатты болыңыздар. Сау саламатты болыңыздар. Үлкен рахмет сіздерге, жігіттер, уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Біз енді қол алысып, құшақтасып қана жүздесуді жазсын. Аман болыңыздар, үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, мінекей Моңғолия елінің астанасы Улан-Батордағы барша бауырларымыздың бүгінгі сұхбаты хал ахуалы жөнінде сіздер де біраз мәлімет алдыңыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.